Санаулы уақыттардан соң Нью-Йоркте Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының 74-ші сессиясы аясында әлем көшбасшылары мәлімдеме жасайды. 200-ге тарта мемлекеттің президенті мен үкімет басшысы қатысатын бүгінгі отырыс жалпы дебатқа арналады. Қозғалатын тақырып қоршаған ортаның азып тозуы, кедейліктің көбеюі және тұрақты даму жолдары. Осы тұрғыда президент Қасым-Жомарт Тоқаев та өз пікір пайымын жеткізіп, саяси бастамалар көтереді деп күтілуде. Дәл қазір әріптесім Рауан Мыңбаев Біріккен Ұлттар Ұйымының штаб пәтерінен бізбен тікелей байланысқа шықты. Рауан, кеш шарық, қандай ақпаратың бар? Армыс Бауыржан, бүгінде Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының 74-ші сессиясы нағыз қызған шағына жетті. Сәлден кейін осы жер шарының әр қиырынан жиылған президенттер өз мәлімдемелерін жасайды. Арасында өзіңіз айтып өткендей мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев та бар. Жалпы бүгін жалпы дебат кешке дейін жалғасады. Президент түстен кейін мінберге көтеріліп өз мәлімдемесін жасайды. Мемлекет басшысы қозғайтын негізгі тақырып бұл жер шарындағы кедейшілікті жою, өзіңіз айтып өткендей өзара талас тартысты тыю сынды мәселелер. Осы тұрғыда қазақстандық қоғамның бастамалары әлем назарына ұсынылады. Бұдан бөлек бүгінгі президенттің кестесінде 5 бірдей елдің басшысымен кездесу де бар. Атап айтқанда Швейцария, Болгария, Польша, Грузия, сондай-ақ Финляндияның президенттерімен Қасым-Жомарт Тоқаев екі жақты кездесу өткізіп, келіссөздер жүргізеді. Бұдан бөлек мемлекет басшысы тұрақты даму мәселелері жөніндегі форумға қатысады. Біріккен Ұлттар Ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерришпен де екі жақты кездесу өтеді деп жоспарланып отыр. Қасым-Жомарт Тоқаев өз мәлімдемесін қазақ тілінде жариялайды. Осыны ерекше атап өткеніміз жөн. Жалпы бүгін мемлекет басшысының мінберге көтерілу реті де ерекше. Мәселен, президент Польша, Нидерланды, Словакия, Латвия сынды мемлекеттермен бір қатарда отырып мінберге көтеріледі. Президенттің реттілігі 11-ші, яғни 11-ші болып өз мәлімдемесін жасайды. Ал дәл қазір осы сессияның осында ақш президенті Дональд Трамп мәлімдемесін жасап жатыр. Одан бөлек Түркияның да президенті Режеп Тайып Ердоған да осы Дональд Трамптан кейін мінберге көтеріліп мәлімдемесін жасайды деп жоспарланып отыр. Бүгінгі президенттің жұмыс кестесі осындай. Енді алдағы шығарылымдарда ертең енді астана уақыты, Нұрсұлтанның уақыты бойынша таңғы эфирлерде осы президенттің мәлімдемесін жан-жақты тарқатып айтатын боламыз. Бауыржан, ақпарат күтеміз. Рахмет. Нью-Йорктен тікелей эфирде мәлімет берген әріптесім Рауан Мыңбаев.